Қазақстан халқы ассамблеясы қостанайлықтармен бірге, елордадағы этномәдени бірлестіктер мен кәсіпкерлер қауымдастығы 40 тонна гуманитарлық көмек жіберді. Ассамблеяның «Біз біргеміз» акциясы әлі де жалғасады. Қайырымдылық шараларын ұйымдастырушылар құрылыс заттарын жинауға атсалысамыз деп отыр. Халықтың ықыласы, халықтың ниеті, алып келген көмекке тағы да жоқ деп айтып жатқан жоқпыз. Барлығын осы жерге жинадық. Бірақ келген адамдардың бәрін түсіндіруге тырысып жатырмыз. Тіптен ең негізгі қажетті заттар, егер де ақшалай және құрылыс материалдар болмайтын болса, онда негізінен бұл жандай төсек орындары, матрастар, және жандай ұзақ уақытқа шыдайтын азық-түлік өнімдері болса деп айтып жатырмыз.